Армысыздар, бағдарламамызды бастамас бұрын экранға назар аударайық. Я тебе еще говорю, ты не на слова. Это все подтверди мне. Давайте. Земля продается, все продается. А что, не продается? На каждое слово отвечать будешь. Да, отвечу. Понял, да? Тысяча детей. Я еще раз говорю, хорош. В конце концов. Что, твоя частная собственность? Я запал. Или мне делать нечего здесь? Так, я послушаю. Немножко давайте правила встанет. В конце концов. Все, приватизировал, что ли? Подожди, приватизировал или что? Совестно. Я понял. Совестно, я говорю. Я пришел сюда в порядок наводить. Понятно? Не надо мне здесь тупить указывать. Я в конце концов Аким Городом. И не просто так пришел. Что, в меня приказ, что я в отпуске. Нет, хорошо. Ты зачем ко мне заходишь? Я что, табель веду? Или вот эти отпуска? Потому что вы же уволили. Кто, я уволила? Кто теперь? Рот закрой, б***ь. Ты мне что, будешь указывать, кто уволил? То в ней шманить все равно. А что ты мне стоишь? Адам Кешлин, говоришь, ты мне салага. Мне говорят, что Адам Кешлин. Да ты извиняй, тебя вытащил откуда? Эфирде эксперт бағдарламасы, студияда мен экономист Жанар Тайжанова. Бейнероликте байқағандарыңыздай, бүгінгі тақырыбымыз мемлекеттік қызметкерлердің әдеп тәртібін реттеу қызмет жайында болмақ. Осыған орай, 100 нақты қадам ұлт жоспары 12-ші қадамын жүзеге асыру аясында 13 орталық мемлекеттік органдарда және барлық өңірлік әкімдіктерде дербес әдеп жөніндегі уәкіл лауазымы енгізілді. Студия қонағы Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттігінің мемлекеттік қызмет саласы арасындағы бақылау департаментінің директоры Равиль Төлебаев. Қош келдіңіз, Равиль Қуанышбайұлы. Жалпы мынау мемлекеттік органдарда жаңа лауазым енгізілді осыдан 2 жыл бұрын, иә. Бұл қай елдің тәжірибесі, әлде өзіміздің бастамамыз ба? Жалпы бұл тәжірибе көптеген дамыған шетел мемлекеттерінде енгізілген болатын. Бұл лауазым айта өту керек, осы мемлекеттік қызметтің даму барысының бір белгілі бір стадиясында енгізіледі. Сондықтан біздің мемлекеттік қызметтің өзі биыл өзіңізге белгілі 20 жылын тойлау қарсаңында, яғни бірнеше стадиялардың өту кезеңін өткіздік біздер. Сондықтан осы әдеп жөніндегі уәкіл лауазымын енгізу шешімі қабылданған болатын 2016 жылы. Одан бөлек 2017 жылы президент жарлығымен әдеп жөніндегі уәкілдің лауазымы дербес енгізілді. Олар өзіңіз айтқандай 13 орталық мемлекеттік органда және 16 облыстық деңгейде бұл лауазым дербес енгізіліп, қалған 740 мемлекеттік органдарда осы әдеп жөніндегі уәкілдің лауазымы осы мемлекеттік органдардағы құрметке ие тәжірибелі мемлекеттік қызметкерлерге жүктелген болатын. 13 орталық мемлекеттік орган дедік. Негізі министрліктердің саны одан көбірек, иә? Қай мемлекеттік органдарда жоқ? Бұл қорғаныс және аэроғарыш өнеркәсібі министрлігінде және мәдениет және спорт министрлігінде дербес енгізілмеген. Неге десеңіз, олардың аумақтарда аумақтық бөлімшелері жоқ. Сондықтан енгізілген жоқ. Түсінікті. Ал енді бұл әдеп жөніндегі уәкіл қызметкерлеріне нақты қандай адамдар тағайындалды? Олар қалай іріктелді? Әдеп жөніндегі уәкілдің дербес лауазымына басқа да мемлекеттік қызметке тағайындалғандай сияқты конкурс арқылы осы өзінің стадиясынан өтіп, тесттен, әңгімелесуден өткізіліп, осы сәйкес келетін барлық функциялық талаптарына сәйкес келетін лауазымды тұлғалар енгізілген болатын. Бүгінгі күнге бұл осы тағайындалған тұлғалар өзінің тиімділігін көрсетуде, яғни олардың әдеп жөніндегі уәкілдің функцияларына кіретін әртүрлі қызметтерді олар тиімді жүзеге асыруда. Олардың қызметін айтып кететін болсақ, функцияларын, әдеп жөніндегі уәкілдердің функцияларына жалпы мемлекет қызметкерлерінің әдептілігін сақтау мақсатында, олардың қызметіне сыбайлас жемқорлықтың бұзушылықтарын алдын алу мақсатында түсіндірме жұмыстарын жүргізу, кеңес беру және мемлекет қызметкерлерінің арасында осы қоғамдағы моральдық психологиялық ахуалды қалыптастыру мақсатында оның ахуалды
бақылау мақсатында анонимді түрде сауалнама жүргізіліп отырады үнемі, және оның қорытындысымен әдеп жөнінде уәкілдер өздерінің ұсыныстарын дайындап мемлекеттік мекеменің басшыларына немесе уәкілетті органға енгізіп отырады. Демек, бұл мынау әкімшілік Б корпусының қатарына жатады, иә, бұл лауазым? Иә. Бұларға жалақы төленеді. Дұрыс, дұрыс. Жақсы. Енді әдеп жөніндегі уәкілдің жалпы нақты сол мекеме басшысына тәуелді ме әлде тәуелсіз бе деген? Бүгінгі күнде әдеп жөніндегі уәкілдерді негізінде осы мемлекеттік мекеменің басшысы тағайындайды, алайда тәжірибеде олар осы әдеп жөніндегі уәкілдің ережесіне сәйкес, егер олар осы мемлекеттік мекеменің басшылығының объективтілігінде күмән туғызған болса, олар өзінің жұмысын, олардың өзінің ұсыныстарын уәкілетті органға, мемлекеттік қызмет саласына уәкілетті органға енгізуге құқылы. Сол арқылы олар өздерінің дербестігін көрсете алады. Одан басқа агенттік бүгінгі күнде осы деп жөнде уәкілдердің дербестігін ары қарайды дамыту мақсатында көптеген өзгерістер енгізу көзделіп отыр. Оның ішінде осы әдеп жөніндегі уәкілдердің тәртіптік сұрақтарын әдеп жөніндегі кеңестерде немесе әдеп жөніндегі комиссияда қарау ұсынысы енгізілген болатын. Ол сұрақтар қазір заңға өзгеріс енгізу стадиясында. Одан басқа осы әдеп жөніндегі уәкілдердің өзінің дербес құжаттарға қол қою құқығы сұрақтары шешілген болатын. Әрбір мемлекеттік органда дербес әдеп жөніндегі уәкілдер өздерінің сұрау салуларын немесе оларға келген өтініштерге жауаптарын өздері дербес жауап бере алады. Өз атынан жауап бере алады, иә. Өздерінің қол қою құқықтары бар қазір. Сонда жаңағы сол қызметкерлерге тек қана сол мемлекеттік органның қызметкерлері емес, сырттан басқа адамдар да келіп шағым бере ала ма? Иә. Әдеп жөніндегі уәкілдер оларға өтініштерін қазір сандық көрсеткіштерге айтатын болсақ, бүгінгі күнде 2016 жылмен салыстырғанда әдеп жөніндегі уәкілдерге өтінішпен хабарласатын мемлекеттік қызметкерлер және азаматтардың саны артуда. Егер 2017 жылы олармен 2016 жылы оларға 400-ден аса өтініштер келіп түскен болса, 2017 жылы оларға келген өтініштердің саны 5000-ден асып отыр. Ал 2018 жылдың 5 айында осы өтініштердің саны 2000-ден асып отыр. Демек, жаңағы сол қызметкерлерге сенімнің артуын көрсетеді, иә? Одан басқа оларға әдеп жөніндегі уәкілдерге кеңес алу үшін де мемлекеттік қызметкерлер осы өзіне жүгінеді. Олардың да саны өте артып келуде. Бүгінгі күнге олардың саны жалпы 2006-тан бастап алатын болсақ 6200-ден асып отыр. Бұл нақты қандай сұрақтар, қандай саладағы шағымдар? Бір нақты мысалдар келтірсеңіз. Иә, әдеп жөніндегі уәкілдерге мысал айтатын болсақ, жұмыс уақытының сақталмауы немесе жұмыстың теңдеп бөлмеу мысалдары, шағымдар келіп түскен болатын. Осы және де осы әдеп жөніндегі уәкілдердің қабылданған шаралары қорытындысымен осы шиеленістер өз оң шешімін тапқан болатын. Нақты мысалдарға келетін болсақ, өтініштерді қарау қорытындысымен мысалы Ақмола облысының Аршалы ауданында аудандық жұмыспен қамту бөлімінде іссапар шығындарын төлемеу фактілері болған болатын. Осы қабылданған шешім нәтижелерімен іссапар шығындары бойынша берешектер уақытында төленген болатын. Солтүстік Қазақстан әкімдігінің тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасында жүргізілген жұмыстар қорытындысымен осы жұмысты теңдей бөлмеу, лауазымдық насихаттан тыс тапсырмалар беру, демалыс күндерінде жұмысқа шығару фактілері анықталған болатын. Ол фактілер осы өзінің оң шешімін тапты. Яғни бүгінгі күнде ол құқық бұзушылар жойылды. Бұдан басқа осы әдеп жөніндегі уәкілдің қызметіне анонимді сауалнама жүргізу де кіреді. Оның қорытындысымен әдеп жөніндегі уәкілдер өзінің ұсыныстарын енгізіп отырады. Бұл жерде де көптеген фактілер анықталған болатын. Яғни осы солтүстік қазақстан облысының әдеп жөніндегі уәкіліне келетін болсақ, олар бұл жерде де жұмыс ұзақтығын сақтамау, жұмыс күн басталуына дейін аппараттық жиналыстар фактілері анықталған болатын. Яғни Тимирязев ауданына келетін болсақ, бұл жерде
аппараттық жиналыстар таңғы жетте басталатын болған. Осы әдеп жөнінде уәкілдердің қабылданған шарасының арқасында бұл факт, бұл тәжірибе жойылып отыр. Және де әдеп жөнінде уәкілдің тағы да бір жұмысының бір ерекшелігі, олар бүгінгі күнде мүдделер қақтығысын анықтауды тәжірибесін енгізіп отыр. Нақты мысалға келетін болсақ, Павлодар облысында жер мәселесін шешу барысында осы жер мәселесінің комиссиясының төрағасы өзінің ағайына осы ауыл шаруашылығы мұқтажына 500 гектардай жерді бөліп берген. Заңсыз бөліп берген. Бұл қабылданған шаралар қорытындысында бұл мүдделер қақтығысы жойылып, шешім күші жойылған. Бұдан басқа Батыс Қазақстан облысында да осындай фактілер анықталған болатын. Яғни осы ауыл шаруашылық саласындағы инспекциясының басшысы осы мекемеге есепшісі ретінде өзінің келінін қабылдаған болатын. Бұл жерде де қабылданған шаралардың қорытындысында мүдделер қақтығысы жойылып отыр. Осындай тәжірибе жұмыстар бүгінде жалғасуда. Және осы жұмыстар арқылы олар өздерінің тиімділігін көрсетеді. Оларға бағана айтып өткендей, кеңес алу үшін де хабарласқан адамдардың саны артып келеді. Олар бағана айтқандай 6200-ден асып отыр бүгінге. Талдау көрсеткенде мемлекеттік қызметшілердің мемлекеттік қызмет мәселелеріне тәртіптік жаза қолдану мәселелеріне де жүгініп отыр. Өтініштер қарау мәселесіне шектеулер мен әдеп стандарттарын сақтауға әлеуметтік желілерде өздерінің қалай ұстау мәселелеріне қатысты өтінішпен жүгініп отыр. Және ол жерде әдеп жөніндегі өкілдер тиісті деңгейде өздерінің кеңесін беру арқылы осы мәселелерді шешіп отыр. Ал сол өтініштердің арасында кәсіпкерлердің атынан, нақты мынау бизнес қауымдастықтың атынан бар ма мысалдар? Иә, ол жерде де мысалдар бар. Мысалы, Оңтүстік Қазақстан облысында әкімдікке өзінің мемлекеттік қызметтер көрсетуге алуға келген адамдар ол жерде өзінің осы қызмет көрсетуді дұрыс көрсетпеген мемлекеттік қызметшілерге шағымданған фактілер болды. Бұл жерде айта кететін жайт, олар осы жай халық өздерінің әдеп жөніндегі уәкілдер туралы ақпаратты сол мемлекеттік мекемедегі ілініп тұрған стендтегі әдеп жөніндегі уәкілдің телефонын көру арқылы хабарласқан болатын. Және осы әдеп жөніндегі уәкілге хабарласқаннан кейін сол мемлекеттік қызмет көрсетулер тиісті деңгейде көрсетілген болады. Яғни әдеп жөніндегі уәкілдер осы дер кезінде өздерінің көмектерін мемлекеттік қызметшілерге және де жай халыққа да көрсетіп отыр. Жақсы. Жақын арада сіз бір министрлікте баяндамаңызда мемлекеттік қызметшілердің әдептілік деңгейін анықтау бойынша әлеуметтік зерттеу жүргізілді дедіңіз. Сол зерттеудің нәтижелері қандай болды? Әлеуметтік зерттеудің қорытындысымен осы әдеп жөніндегі уәкілдердің де жұмысы тиімділігі бағаланған болатын. Яғни сұратумен қамтылған мемлекеттік қызметшілер және халық арасында сұраулардың қорытындысымен әдеп жөніндегі уәкілдердің лауазымы туралы білетін халықтың саны 73%-ға жетіп отыр. Және бұл да қазір экранда көрсетіледі. Және әдеп жөніндегі уәкілдерге осы бұзу фактілері бойынша немесе шектеулер сақтамау фактілері бойынша мемлекеттік қызметшілердің тарапынан өздерінің басшыларынан осы жаза алудан қорықпай немесе осы өздерінің ұжымдастарының ортасында шиеленістің шығуынан қорықпай осы бұзу фактілері туралы әдеп жөніндегі уәкілдерге хабарласа алады деген адамдардың саны 71%-ға жетіп отыр. Одан басқа әдеп жөніндегі уәкілдердің жұмысының тиімділігін дұрыс деп бағалаған мемлекеттік қызметшілердің саны 69%-ден асып отыр. Енді олардың мына жаңа институттың жұмысын әрі қарай дамыту үшін қандай шаралар қолға алып отырсыздар? Нақты жалпы бұл институтты дамыту үшін Қазақстанда не істеу керек бүгінгі күні? Бүгінгі күні жалпы біз әдеп жөніндегі уәкілдердің институтын әрі қарай дамыту, әрі қарай оңтайландыру үшін және әдеп жөніндегі уәкілдердің имиджін жоғарылату үшін олардың тиімділігін, олардың кәсіби деңгейін әрі қарай жоғарылату үшін агенттік өз тарапынан көптеген шаралар жүргізуде. Оның ішінде осы әдеп жөніндегі уәкілдердің кәсіби деңгейін жоғарылату мақсатында мемлекеттік басқару академиясының жанынан олар курстардан өтіп отыр. Былтырдың өзінде 80 әдеп жөніндегі уәкіл осы оқудан өткен болса, биыл біз осы академия арқылы 70-ге жуық әдеп жөніндегі уәкілдерді оқытуды көздеп отырмыз.
оның ішінде олар осы көптеген дағдыларға ие болады. Оның ішінде коммуникациялық психология, шешендік өнер, шиеленістерді орнында шешу деген сияқты дағдыларға ие болып, өздерінің жұмысын әрі қарай да тиімді жүзеге асыруға оң септігін тигізеді деген ойдамыз. Одан басқа, мана айтып өткендей, әдеп жөндеу уәкілдерінің дербестігін қамтамасыз ету мақсатында көптеген шаралар қолданылды. Және де осы әдеп жөндеу уәкілдерінің жұмысын әрі қарай да ынталандыру үшін әдеп жөндеу уәкілдерінің арасында біз ең үздік әдеп жөндеу уәкілді таңдау конкурсын өткізуді көздеп отырмыз биыл. Оның ішінде әдеп жөндеу уәкілдің орталық органдарда және аумақтық деңгейдегі әдеп жөндеу уәкілдерінің ең үздігін таңдаймыз. Және де бір ерекшелігі, әдеп жөндеу уәкілдер ең үздік болып танылған мемлекеттік мекемелердің өзі де ашық мемлекеттік орган болып, немесе ең әдепті мемлекеттік орган болып мәртебесіне ие болады. Бұл да ынталандырудың бір түрі дейсіз бе? Бұл шетелдік тәжірибеде де бар, ондай ол тәжірибе осы ынталандыру ең үздікті тану деген сияқты кең таралған ондай ынталандырудың бір түрі. Әңгімеңізден байқап отырмын, бұл кәдімгідей агенттіктің үлкен жұмысы атқарылып отырған нәтижесін беруде. Нақты қоғам осыдан не ұтады? Халыққа пайдасы қандай бұл институттың? Бұл институттың қоғамға тікелей пайдасы болмағанмен, ол әдеп жөндеу уәкілдер, яғни мемлекеттік қызметті кәсібилендіруге тікелей пайдасы бар. Мемлекеттік қызметті кәсібилендіру, оның неғұрлым жұмысын тиімді қылу, әр мемлекеттік қызметте жатыр деп айтамыз. Ол үшін әрбір мемлекеттік қызметкер әдепті болуы тиіс, олардың біліктілігі жоғары болуы тиіс, олардың осы патриоттық сезімі, олардың мемлекеттік қызметке деген, оның мемлекеттің қызметтің алдына қойылған мақсаттарға жетуге деген өзінің ынтасы болуы тиіс. Сол ынталандыру мақсатында осы өзінің септігін тигізеді деген әдеп жөндеу уәкілдің қызметіне көп көмек тиеді деп ойлаймыз. Мынау жыл сайын мысалға әкімдердің арасында рейтинг жүргізіледі. Осы институттың әдеп жөніндегі уәкілдердің жаңағы жұмысының нәтижесі сол рейтингте ескерілетін бола ма? Алға қарай да осы рейтингке енгізуге болады мүмкіншілігі бар деп есептейміз. Неге десеңіз, әдеп жөніндегі уәкілдің институты неғұрлым дамыған сайын олардың тиімділігін әртүрлі рейтингтерге енгізуге болады деп есептейміз. Ал осы екі жыл болды бұл институт пайда болғаны, иә? Бұған дейін бұл мәселелермен кім айналысты? Бұлда институт болмаған кезде? Иә, бұл институт болмаған кезде бұл жұмыстарды әдеп жөндеу уәкілдің қызметін, яғни мемлекеттік қызметтегі мемлекеттік қызметкерлердің әдебін көтеру, ол жерде түсіндірме жұмыстарын жүргізу осы уәкілетті органға жүктелген болатын. Және де әрбір мемлекеттік мекемелерде оның басшысы немесе кадр қызметтері жүргізіп отырған. Қазірдің өзінде де ондай түсіндірме жұмыстары бізбен де жүргізіледі. Біздер қазір агенттік тарапынан әдеп жөндеу уәкілдерімен бірігіп, және де осы академияның оқытушыларымен бірігіп, арнайы мониторинг топтың белсенділерімен бірігіп, біздер мемлекеттік қызметкерлер арасында көптеген түсіндірме жұмыстарын жүргізудеміз. Яғни бұл қызметті біз тек қана әдеп жөндеу уәкілге жүктеп қойған жоқпыз. Өзімізде осы түсіндірме жұмыстарын жүргізу, яғни ең басты мақсат әдеп жөндеу осы мемлекеттік қызметкерлердің әдептілігін ең жоғары деңгейге жеткізу. Бұл енді уақытша институт емес қой, бұл шектеулі мерзімге тағайындалып отырған жоқ? Жоқ, бұл әдеп жөндеу уәкілдің институты тек қазір ғана өзінің бастамасын алып келе жатыр. Ары қарай да әдеп жөндеу уәкілдің институты ары қарай да дами береді. Шетелдік тәжірибеге келетін болсақ, олар әдеп жөніндегі уәкілдер басқа елдерде басқаша аталады. Мысалы, Еуропа елдерінде әдеп жөніндегі комиссарлар, мемлекеттік қызметтегі агенттер деп аталады. Сол агенттердің өздерінің офистері бар, мысалы.
сондай болып, сондай бағытта да дамуы мүмкін. Біз өзіміздің еліміздің ерекшелігіне сәйкес осы әдеп жөндеу уәкіл институтын ары қарай да дамыта отырамыз. Түсінікті. Равиль Қуанышбайұлы, енді сұхбатымызды, жалпы әңгімемізді қорытындылайтын болсақ, мемлекеттік қызметке деген халықтың сенімін арттыру мақсатында осы жаңа құрылған институттың рөлін тағы да бір тұжырымдап көрермендерге тұжырым жасасаңыз. Әдеп жөндеу уәкілдің бана айтып өткендей, жалпы ең басты мақсаты, басты функциялары ол әдеп мемлекеттік қызметкерлердің әдептілігін әрі қарай дамыту. Осы мемлекеттік қызметкерлер қызметті атқарып отырған ұжымда оңтайлы моральді-психологиялық ахуалды қалыптастыру және шиеленістерді, әртүрлі шиеленістерді болдырмау, сонымен қатар сыбайлас жемқорлық бұзушылықтарын алдын алу. Функциялар кіреді және ол функцияларды банағы өзіңіз көрсеткенде сандық көрсеткіштермен де дәлелденіп отыр. Жақсы, Равиль Қуанышбайұлы, сұхбатыңызға көп рахмет. Құрметті көрермен, бүгінгі сұхбат Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттігінің мемлекеттік қызмет саласындағы бақылау департаментінің директоры Равиль Төлебаевпен болды. Осымен біздің бағдарламамыз аяқталды. Келесі жүздескенше, қош сау болыңыздар.